Осы жексенбіде веложарыс маусымы ашылатынын еске саламыз. Айта кетейік, маусымның алғашқы спорттық шарасы Алматының мың жылдығы мен ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орайластырылған. Жарыс 10 сәуірде таңғы сағат 8:30 Әл-Фараби даңғылы мен Тәттімбет көшесінің қиылысында басталып, Тұңғыш президент атындағы саябақта мәреге жетеді. Жарысқа қатысушылар таңғы сағат 8:00-де жиналады. Осыған орай велошабандоздар жүріп өтетін жолдарда автокөлік қозғалысына шектеу қойылады. Сондықтан қала тұрғындары өз бағыттарын алдын ала жоспарлап алғандары жөн.